Сондықтан сендерге осы тағамның істелуін айтып өтейін. Қасиетті 4 түлік малымыздың ішіндегі сиыр жануарынан алынған сүттен айран жасаймыз балалар. Сосын барып айраннан сүзбе жасаймыз осылай. Кейін сүзбеден құрт жасаймыз балалар. Балалар, мына тұрған затты жүн деп атайды. Бұл жүнді қойдан көктемде қырқып алады. Жүннен неше түрлі бұйымдар жасауға болады. Жүнді жуып, иіріп, жібетіп, кеудеше тоқимыз. Бұл кеудеше денеге жылы, суықтан қорғайды. Жүннен неше түрлі бұйымдар жасауға болады. Мысалыға, киіз төсенішін жасаймыз. Қазір ең алдымен жүнді жуамыз, кептіріп алған соң, оны қолмен түтіп, сабалмен сабаймыз. Дайын болған жүнді жіңішке етіп, төсенішке төсеп, ою етіп сәндейміз балалар. Балалар, мына қолымдағы затты тақия деп атайды. Қазір мен сендерге тақияның істелу жолын көрсетемін. Ең алдымен дөңгелек етіп, төбесін кесіп аламыз. Оның бір шетін кесіп, сол жерін тігіп аламыз. Тақиямыз дайын болған соң төбесі шетіне шетірмегін тігіп өтеміз. Ежелден келген біздің әдемі бұйымымыз, қыздарға арналған тақиямыз дайын болды. Ал балаларым, сабағымыз біткен соң әжелермен бірге ән айтайық. Әжелерден сендерге бізден ән шашу.